Баршаңызға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге ең сәтті шығатын медовик, яғни балды тортты жасап көрсететін боламын. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен баяу отта балды ерітіп аламыз. Сіздер қандай бал қолдансаңыздар да, ол өз еріктеріңізде. Осылай жақсылап араластырып, балымыз ерігеннен соң, бір шай қасық ас содасын саламыз. Соданы салған кезде бізде осылай реакцияға түсіп, көпіршікке айналады. Жақсылап араластырып, баяу отта осылай сарғыш түске енген кезде, алдын ала дайындалған сары майымызды қосып, оны да жақсылап ерігенше араластырып аламыз. Сары майымызды жақсылап осылай ерігенше араластырып аламыз. Осылай қызғылт сары түске енген кезде отымызды өшіріп қойсақ болады. Енді бөлек ыдысымызға 3 жұмыртқамызды қосып, оның үстінен шекерді саламыз. Шекерді аз-аздан қосқан дұрыс, мен бірден қосып жібергенмін. Осылай жақсылап миксермен араластырып аламыз. Аппақ көпіргішке айналғанша араластырыңыздар. Содан соң манағы дайындалған балымызды ертілген аз-аздан қосып отырамыз. Мінекей видеода көріп тұрсыздар. Бірден қосып жібермеңіздер. Аз-аздан қосып, осылай сұйық масса дайын болады бізде. Содан соң алдын ала електен өткізілген ұнымызды аз-аздан қосып, лопатканың немесе венчиктің көмегімен араластырсаңыздар болады. Ұнның бәрін бірден қоспаңыздар. Аз-аздан қосып отырыңыздар. Жан-жағын осылай жинап, жақсылап араластырып алыңыздар. Бізде осындай қою масса пайда болады. Дайын болған массаны алдын ала майланған формаға немесе пергамент қағазына 3 қасықтан салып, осылай лопатканың көмегімен тегістеп шығамыз. Содан соң алдын ала қыздырылған пеште 5-6 минут пісіріп алатын боламыз. Барлық корждарымызды осылай дайындап пісіресіздер. Міндетті түрде қарап тұрыңыздар, өйткені корждарымыз тез дайын болады. Мінекей барлық корждарымыз дайын болды. Енді оны суытып алғаннан кейін осылай тәрілкімен қажет форманы жасап алатын боламын. Содан соң шетінен қалған корждарымызды барлығын жинап, блендердің немесе оқтаудың көмегімен үгітіп алыңыздар. Тортымызға кремді дайындауымыз қажет. Ол үшін бізге қаймақ және де сахарная пудра қажет болады. Осы екеуін жақсылап миксерлеп алатын боламыз. Енді креміміз дайын болды. Тортымызды жинай берсек болады. Осылай корждарымызға кремімізді салып, жан-жағына жетіріп, жағып шығатын боламыз. Барлық коржды осылай жинап шығыңыздар.
Кремнің барлығын жағып шығамыз. Жан-жағына да жағуды ұмытпаймыз. Енді тортымызды әсемдеуіміз керек. Ол үшін бізге үгітілген корж қажет болады. Оны сеуіп шығып, жан-жағының барлығын лопатканың көмегімен тегістеп аламыз. Дайын болған тортты түрлі фрукты мен шоколадпен әсемдесеңіздер болады. Мен осылай қалдырдым. Тортымызды кем дегенде 2-3 сағат холодильникте ұстаймыз. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады. Егер видеоны соңына дейін қарасаңыз, менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Салтанат, назарларыңызға рахмет. Астарыңыз дәмді болсын.